Таразда техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының оқытушылары арасында республикалық кәсіби шеберлік байқауы басталды. Еліміздің 11 өңірінен келген спорт саласының педагогтері 2 күнге жоспарланған додада бақ сынайтын болады. Толығырақ бейне материалда. Республикалық байқау Тараз қаласындағы Парасат жоғары колледжімен бірлесе ұйымдастырылды. Салтанатты ашылу рәсімінен кейін қатысушылар сайыс кезеңдеріне кірісті. Алғашқы күні педагогтер шығармашыл педагог модулі бойынша өздерін таныстырып, кәсіби жетістіктері мен тәжірибелерін ортаға салды. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдары педагогтерінің арасында спорт саласы бойынша республикалық кәсіби шеберлік конкурсы ұйымдастырылуда. Бүгін 2 күнге жоспарланған осы іс-шарамыздың бүгін ашылу салтанаты болып жатыр. Республикамыздың 11 өңірінен келген педагогтер бүгін шығармашылық тұрғыда бақ сынасып, өздерінің тәжірибелік кәсіби шеберлігін көрсетуде. Бұл тек жай ғана жарыс емес, бұл заманауи білім мен жаңа технологиялардың додасы. Себебі мұғалімдер мұнда тек дене шынықтыру сабағын өткізіп қана қоймай, өздерінің авторлық бағдарламалары мен тың ғылыми жобаларын ала келген. Әр маман оқу процесіне жаңа серпін беретін өзіндік әдістемелік құралдарын ортаға салды. Солардың бірі жарысқа үлкен дайындықпен келген дода қатысушысы Сымбат Мұратұлы. Мен бүгінгі байқауға өзім дайындаған ғылыми жобамды алып келдім. Одан кейін авторлық бағдарламам бар. Колледжде дене тәрбие сабағын тиімді ұйымдастырудың заманауи формалары атты әдістемелік құрамды ұсындым, ғылыми жобамды ұсындым. Осылайша республикалық байқаудың алғашқы күні қорытындыланды. Қатысушылар өз тәжірибелерін таныстырып, кәсіби шеберліктерін көрсетті. Ал ертең олар ашық сабақ өткізіп, тәжірибелік кезеңде бақ сынайды. 2 күнге жоспарланған республикалық байқаудың қорытындысы бойынша еліміздің үздік спорт педагогтері анықталмақ. Мөлдір Аманбай, Аңсар Тілепберген, Эльдар Түстікбай, Қордай 24 Ньюс.